Түлкі мен ешкі. Бір түлкі жүгіріп келе жатып, абайсызда бір терең апанға түсіп кетіпті. Шыға алмай тұрғанда бір ешкі су іздеп жүріп, әлгі апанға кез болып, түлкіні көреді. «Ей, түлкі батыр, не қылып тұрсың?» депті. «Ой, не қыласың? Жаным жай тауып тұр. Қырда әрі сусап, әрі ыстықтап өліп едім. Апанның іші әрі салқын, әрі түбінде топ-тұнық су бар екен» депті түлкі. Мұны естіп ешкі, «Мен де салқындайын, әрі су шейін» деп ойлап, секіріп апанға түсіпті. Сонда түлкі секіріп ешкінің үстіне мініп, одан мүйізіне табан тірепті де ырғып далаға шығыпты. Жөніне кетіпті. Өтірікке алданба, басың бәлеге душар болар деген сөз осыдан қалыпты.